Арыстағы жарылысқа қатысы бар деп айыпталған 16 адамға сот үкімі шықты. Олардың алды 10 жыл арқаласа, тағы 4-теуі шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Ал Арыс қаласының 1500 тұрғыны жәбірленуші ретінде танылған. Бірақ жабық есік жағдайында өткізілген сот үкіміне не сотталушылар, не жәбірленушілер риза болған жоқ. Бекәбиев толығырақ. Арыс қаласындағы қару-жарақ қоймасынан шыққан жарылысқа қатысы бар деп танылғандарға үкім Шымкентте оқылды. Таңғы 10:30-да басталуы тиіс отырыс 2 сағатқа кешігіп басталды. Жабық есік жағдайында өткен сотқа тілшілер қатыстырылмады. Ал жәбірленушілер үкімге көңіліміз толмайды дейді. Себебі 1500 жәбірленушінің бірі үй жайынан, кейбірі денсаулығынан айырылған. Осы сот шығынымызды өтеп бере ме деп 3 жыл күткенде сан соғып қалдық дейді олар. 70 миллион денсаулығымды реттейін деп бердім. 70 миллион теңгеге? Да. 50 миллион денсаулығымды реттейін. 20 миллион моральный ущерб деп бердім. Қазір анау гражданский сотқа берді. Военный сотқа болды. Гражданский сотқа берді деді. Сіз нақты кімнен талап етіп отырсыз бұл 5 миллион теңгені? Арыстың жағы әскери бөлімінен? Қорғаныс министрінен талап етіп отырмын. Бізге төлейді деді ғой. Төлейді деді ғой. Сөйтіп жүрміз ғой. 3 жылдан бері. 400 томға арқау болған істі сот 1 жылдан астам уақыт қараған. 1500 адам жәбірленуші ретінде өткен процесте 16 адамға айып тағылған еді. Бүгін судья олардың 12-сіне 4 пен 10 жыл аралығында үкім кесті. Тағы 4-теуі 4 пен 7 жыл аралығында шартты мерзімге сотталды. Бірақ сотталушылардың ешқайсысы шешімге риза емес. Сондықтан қорғаушылары апелляцияға береміз деп отыр. Енді ақта қараны қара деп белгілеу керек та. Оны ешкім қолдан істеген жоқ қарындас. Оны бір алла біледі неден болған. Бірақ бәрі енді сауатты жігіттер бұлардың бәрі. Бірақ не айтса да, жарылыс неден болған? Нақты негізінде дәлел жоқ қой, негізінде нақты. Экспертизадан тексеру керек. Онда мұқият тексермеген ғой негізі экспертизадан. 16 адамның сотталып кеткеніне жәбірленушілердің де көңілдері толмайды. Олар шортандар құтылып, шабақтар жазаланды деп санайды. Бұл жоғарыдан келатқан система жайлап-жайлап осыларға дейін жетті. Бұл балдар тек қана қызметін жұмысын істеді. Ол бір жылғы, екі жылғы жиналған нәрсе емес. Бұл 30 жыл ма, 40 жыл ма, 50 жыл ма сондай болған нәрсе. Система. Система. Содан келіп-келіп осы кезге келіп жарылып, осы балдар кінәлі болады. Мен бұл балдар кінәлі деп ойламаймын. Бұл көпшіліктің пікірі ма? Иә, көпшіліктің пікірі. Айта кетейік, 2019 жылдың маусымында Арыстағы әскери бөлімдегі оқ-дәрі сақталған қойма жарылған еді. Салдарынан 4 адам мерт болған. Арыс пен маңайдағы ауылдардан 40 мың адам қауіпсіз жерге көшіріліп, 8 мыңға жуық тұрғын үй зақымданды. Сонымен Арыстағы жарылысқа айыпты делінгендер сотында не жәбірленушілер, не сотталушылар риза болған жоқ. Тілшілерді ішке кіргізбей қойған судьяның өзі ашық сұхбат беруден бас тартты. Бар білгеніміз енді әскери соттан қайыр күткен 1500 жәбірленуші азаматтық сотқа шағым түсіру керек, ал сотталғандар апелляцияға береміз деп бел шешіп отыр. Яғни 3 жылдан бері келе жатқан айғай-шу тағы да жалғасын таппақ. Бегабиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент.